Армысыздар, эфирде өзек жарды хабары. Бүгін Қазақстан Республикасының энергетика министрі Болат Ақшолақов сыр елінде іс сапармен жүр. Министрдің жұмыс кестесі өте тығыз, бірақ соған қарамастан біздің ұсынысымызды қабыл алып, дәл қазір студиямызға келіп отыр. Болат Оралылы, сыр еліне қош келдіңіз. Рахмет. Өңір тұрғындарымен кездестіңіз бүгін. Мынау газ, жылу, электр энергиясына қатысты көпшілік көкейіндегі сауалдарды жолдап, өзіңізден тұшымды жауап алды деген ойдамыз. Енді анықтап алғымыз келіп отырған бір мәселе бар. Ол өзіңізге белгілі. Мемлекет басшысы осы қаңтар оқиғасынан кейін барлық коммуналдық қызмет тарифтерін көтеруге 180 күнге мораторий жарылған болатын. Осыған байланысты өзіңізге сұрақ қойғым келіп отыр. Алдағы уақытта осы шектеу алынысымен мына тарифтер өсуі мүмкін бе? Халық нені білуі тиіс? Шынымен айтқаныңыз дұрыс. 180 күндік мерзім берілген бізге, бірақ бұл 180 күннің ішінде әрине тарифтерді өзгеріссіз қалған. Бірақ бұл жалпы тек қана уақытша емес, бұл 180 күндік мерзім бұл нақты болашақта пайдалы болатын шараларды қарастырылып, енгізу жолдарын ұсынып, осы 180 күннің ішінде біздер сол жұмысты атқарып жүрміз. Қазіргі уақытта, әрине енді сөзіңіз дұрыс, шынымен айтқанда тарифтер деген бұл қап қалған құн емес. Бұл әрине біздер егер дамытатын болсақ, бүкіл салаларды, әсіресе осы газбен жабдықтау мәселелері көп, электр қуатын жеткізу және жүйелерді ремонттап, модернизация жасау және басқа да осындай қатынасы бар мәселелер көп. Яғни қызмет сапалы орындалса, мүмкін дейсіз ғой, тарифтердің мүмкін, шынымен айтқанда, дұрыс-дұрыс осындай ой бар, бірақ өзіңізге енді мәлім, енді мысалы әрі жаңа зат алатын болсаңыз, ол арзан болмайды. Бұның себебінен мысалы қазіргі уақытта мысалы жылу және электр қуатын жабдықтау мәселелерін қамтамасыз ету үшін біздер тек қана жаңарту жұмыстары емес, қазіргі біздер осы жаңа Қызылордадағы жылу станциясына барып, орталығына барып өз көзімізден көрдік. Әрине бұған кейбір нысандарды қайтадан жаңартып іске қосуға болады, бірақ кейбірі әрине оны түгел ауыстыру керек. Түгел ауыстыру дегенімен осы биыл осында нақты шешімдер қабылдады. Қазіргі уақытта біздер аукционды дайындап жатырмыз. Бұның мақсаты Қызылорда облысында, қаласында жаңа жылу орталығын салу. 240-250 мегаватт жылу орталығы бұл осы болашақтағы келешектегі бүкіл сұранысты жабдықтайтын станция болады. Келешектегі сұранысты қамтамасыз ететін. Енді болашақ деп енді асқа айта бермейік, енді келешек деген ол жақын арада енді қалада өседі ғой. Адам саны өсіп бара жатыр, енді өндірісте мүмкін өсер. Осы Қызылордадағы жалғыз жылу орталығы, жаңа өзіңіз барын көрдім деп отырсыз ғой жағдайда. 1964 жылы салынған, осы бүгінгі таңда қаланы осы жылумен, жылу беру маусымда қамтамасыз етіп отырған бірден бір орталық. Енді шынымен де осы жылу беру маусымы кезінде өте қиынға соғады. Жаңа өзіңіз айтып отырғанда әбден тозығы жеткен. Енді жаңа өзіңіз жақсы бір қуаныш жаңалықты айтып қалдыңыз ғой. Министрлік тарапынан бұйыртса, жылу электр орталығы алда салыну жоспары бар. Бірақ нақты біз қазір айта алмаймыз ба? Бұл құрылыс қашан басталады, аяқталатындығы туралы бір мәлімет бере аласыз ба өзіңіз? Жалпы бұның іске қосылатын мерзімі жоспар бойынша 2025 жылға дейін біздер оны аяқтап, 2025 жылы іске қосуға міндеттіміз қазір сондай. Биыл шілде айының аяғына дейін біздер осы аукционды өткізуіміз керекпіз. Бұл басқа сөзбен айтқанда инвесторлардың жинақтап, олардың арасында енді кімге беретінді, кім келісім сөздерін өткізуге және бұлардың енді таңдау деген сөз. Соның бәрін еске алғанда 2025 жылдан бастап жаңа жылу орталығы қосылу керек. Сондықтан енді соған бәріміз атсаласып жұмыс істеп жатырмыз қазір. Әрине ол да әсіресе қазіргі заманда оңай есеп емес. Бірақ ол жобаны қалай болса да іске қосу керек. Бүгін станцияға барғанда біздер осы әсіресе жылу энергиясының қазандықтарын жаңа күйін көрдік біздер. Кейбіреулері жұмыс істемейді, кейбіреулері баяғыдан бері жұмыс істемегендері бар.
бүкіл қазандықтар мен бүкіл генерация орталықтарының бәрін кейбірлерін жаңартып, кейбірлерін жаңадан салу керек. Бірақ егер бұл жаңа станция құрылысын бітетін болса, 2025 жылда босқа ашаны шығарып, қаражатты бөліп, ескі станциялардың жаңарту жұмыстарын оған себебі жоқ шығар деп ойлаймыз. Жаңа станцияның ең маңызды ол жаңа станцияны салу. Түсінікті. Жақсы жаңалық екен. Енді газдандыру мәселесіне қарай ойсақ, жуырда өткен үкіметтің отырысында елді мекендерді газдандыру мәселесі талқыланды. Сонда сіз өзіңіз баяндама жасадыңыз, еліміздің орталық солтүстік аймақтарын газдандыруға байланысты. Осыған байланысты сұрағым келеді. Жалпы біздің өңірдің осы елді мекендерін газдандыру жобалары қолдау таба ма биыл? Жалпы елді мекендерді газдандыруға қандай басымдықтар беріледі? Сіз өзің айта кеттіңіз, осы жақын арада үкімет отырысында баяндама жасалған шынымен. Жалпы орташа деңгеймен санағанда қазіргі уақытта 56-57 пайызы жабдықталған біздің еліміздің тұрғындары. Ал егер Қызылорданы айтатын болсақ, 65-66 пайызы қазіргі күні. Бұл орташа деңгейінен жоғары сәл, бірақ әрине бұны енді 100%-ға дейін енді жабдықтау деген бұл осындай жоспарымыз бар. Бірақ оған газбен жабдықтау мәселелері ол да оңай емес. Әрине бұған біраз қаражат керек. Бірақ біздің министрлік мысалы бірінші мәселе бұл газдың өзінің жеткілікті болу керек көлемі. Одан кейін әрине бұны газ құбырымен тұтынушыларға жеткізуіміз керекпіз. Бұл газ құбыр, ол магистралды газ құбыр емес, бұл ішкі облыстағы да өтетін газ құбырлар. Бұны жергілікті әкімшіліктің ұсыныспен жасалатын зат, орталық бюджеттен қаржыландырады. Сондықтан осындай ұсыныстар жиі келіп тұрады бізге. Осы айта кетейін, осы биыл мысалы Қызылорда әкімінің сұранысы бойынша бір-екі жаңа жобаны қосайық деп осындай ұсыныспен шыққан. Біздер оны қолдап, қазіргі уақытта сол жұмысты баставатымыз. Ол Төретам, Ақай деген мекендер. Елді мекендер. Иә, соларды бізге енді жоспар бойынша қаражат енді бөлінуге енді осылай келісім бар болғанда енді оны іске қосуға да жылдам жасауға болады. Сондай жұмыс істеп жатырмыз. Әрине, егер біздер бүгін халықпен кездескенбіз, сонда бір газдандырылмаған мекендердің тізбелерін айтты, иә. Тізбелер енді тұрғындары көтерген мәселе. Біздер қасан қосады деп айтты. Біздер айттық, енді әкімнің өзі енді есептеп жобаларын енгізетін болса, бізге қарсылық жоқ, біз қолдаймыз. Енді қолымызға келгенше. Қазір жылмасыл өзіңіз де көріп отырсыз, қаланың көлемі, аумағы үлкейіп келе жатыр. Соған орай жаңа мөлтек аудандар бой көтерді. Соларға осы қаланың маңындағы кейбір елді мекендерге жетпей жатыр, осы көгілдір отының игілігін әлі көре алмай жатырған жайы бар. Дұрыс, иә. Енді қалай болса да енді бәріміз атсалысып, бәріміз бірге сол басымыз қосып, сондай ой пікірлерін шығатын болса, оны қолдаймыз. Әрине, бірақ ең бірінші маңызды мәселе бұл газ жеткілікті болу керек табиғи газ. Оның себебі ішкі Қызылорда облысынан өндірілетін газдың көлемі жеткіліксіз. Бұған қосымша батыстан алып келу керек бұл газды. Бірақ шүкір оны қазір Қызылорда облысы арқылы Бейнеу-Бозой-Шымкент деген газ құбыры өтіп жатыр, магистралды газ құбыры. Сол арқылы енді газдандыруға болады бәрін. Электроэнергиясының тапшылығы болатыны рас, болып жүргені, ол енді біздің өңірге ғана қатысты мәселе емес қой бүгінгі күні. Дей тұрғанмен сол ілдалап жеткен осы жарықтың өзі жел тұрған кезде жалп етіп өшіп қалып, халықтың мазасын қашырып жүрген жайы бар. Енді осы ретте әбден тозығы жеткен кеңес дәуірінен келе жатқан бағаналарды жаңарту мәселесі күн тәртібінде тұр. Бірақ оған облыстың бюджетінің шамасы жетпейді. Осы мәселе жалпы алғашқы алдағы уақытта қалай жоспарлау жұмыстары бар? Өте дұрыс қойылған сұрақ мәселе. Электрожүйенің жан күйі деген өте нашар қазіргі уақытта. Енді қайда болса да айтам, енді адамның да әр заттың да тозуы бар. Бірақ бұны 35 киловаттан төмен бұл қазір заң бойынша тек қана жергілікті бюджетпен шешілетін мәселе.
түсінем енді жергілікті бюджеттің енді қаражаты жетіспеуіне байланысты қосымша тағы да шараларды біздер қазір сол туралы ойластырып жатырмыз. Мүмкін ол бюджеттік несие болуы мүмкін, ялмаса бұл тарифқа қосылатын болса, тариф арқылы да қайтарылатын ақша болуы мүмкін. Оны тарифке қосылатын болса, тіпті сыртынан да ақшаны тартуға болады, мүмкіншіліктер болса. Бірақ енді оны ертең тарифтердің едір өсетін болса, ол халыққа әсер етпеу үшін тағы да қосымша жолдарын, бағыттарын іздестіріп жатырмыз қазір. Қазір сол жұмыс жүргізіп жатырмыз енді, бірақ шынымен қазіргі заң бойынша бұл ақшаны орталық бюджеттен бөлуге енді мүмкіншілік жоқ. Бірақ сол қалай оны жасауға болатынды біздер қазір сол бүкіл өз әріптестерімізбен бас қосып терең ойдамыз қазір. Жобалау, жоспарлау жұмыстары, зерделеу жұмыстары жүргізіліп жатыр дейсіз, иә? Алдымен зерделеу шығар енді, ары қарай енді нақты шаралар. Әйтпесе уақыт жоқ, күтетін тағы 1-2 жылды өткізуге. Оны қазіргі кеше де бастау керек еді негізі, бірақ енді бәрін түсініп отырмыз енді. Шұғыл ретінде енгізу керек ол жобаларды. Енді жаңа Қазақстанға біз міне қадам басқа алдырған тұста бұндай проблемалардың барлығы артта қалуы керек сияқты алдағы уақытта. Бола Туралы, әңгімеңізге көптенге рахмет. Сыр халқы осы салада бір серпілістің болатынына сенім артады. Қадірменді көрермен, бізде бүгін студияда қонақта болған Қазақстан Республикасының энергетика министрі Болат Ораулы Ақшолақов. Сау саламатта болыңыздар.